Тамашалаймыз. Контент студия. Келіңіз. Келесі. А, жиен, қалайсың? Амансың ба? Денсаулық қалай, жақсың ба? Ағаш, не істеу үшін сен? Е, не істеп жүрсің дегенсің, мына домның жоғарында тұрамын ғой мен. Енді? Жұмыстан келсем, жеңгең кілт алып кеткен. Үйде ешкім жоқ. Енді? Сосын сыртқа қарай шығып, былай былай не бар екен, қарайын деп, ана жерге кірдім, мында кірдім, мынау магазин ба деп кіріп келсем, не мынау? Массаж жасап жатсыңдар ма? Ай, жоқ, жоқ, бұл деген не ғой, студия ғой. Біз деген контент түсіреміз. Инстаграмға, Ютубқа. А, болды, болды, түсіре беріңдер, одан мен жеңгем келгенше отыра тұрайын. Ағаш, сен аз кедергі болсың ғой. Ей, вообще вообще етпеймін, өзіммен өзім. Точно ма? Ей, конечно. Сөйлемейсің ғой. Вообще. Все, отырыңыз. Давай. Темекі шегуге бола ма? Темекі болмайды ғой енді. Е, мен түтін қалтама салып аламын. Темекі. Болды. Все. Келесі кім бар? Сәлем, Ади. Сәлем. Қалайсыз ба? Жақсы, дайын ба бәрі? Да, дайын. Все, кеттік, бастық. Привет, девушка. Саламатсың. Привет демейсің ба, саламатсыз демейсің? Ағаш. Девушка, я вам не мешаю, да? Нет. Давай мешаю. Ағаш. Мешать, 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 мешать. А, давай, давай. Е. Кеттік, давай. Бір, екі, үш. Темекіні анасының емшегіне тоймағандар шегеді. Мәш. Аманшылық па? Сондай жұмыс қой, аманшылық бәрі. Девушка, продолжаем. Біліп тұрсыз ба кім шегетінін? Қуасың ба сен? Айтып отырмын ғой енді. Емшегіне тоймағандар жеңіп деген несі? Ағаш. Не болыпты? Я, біздің ауылда ғана қашар туды, содан кейін қашардың өзі өліп қалды, бұзауы тірі қалды ғой. Сол бұзау темекі шегіп жүрген жоқ, а? Ағаш.